Алматыдағы кеңес әлеуметтік бейімдеу және еңбекті оңалту орталығы елімізде бұрын-соңды болмаған ғылыми әдістемемен емдеуді бастады. Мекеме неврологиясы бұзылған балаларға қызмет көрсетеді. Соңғы 4 айда қаладағы 140 бала арнайы мамандардан сабақ алып үлгерген. Жаңа тәсілмен емдеу шетелдік сарапшылардың тәжірибесіне сүйене отырып жүргізіледі. Бүгін мекеме жұмысы мен мәжіліс депутаттары танысып қайтты. Мегаполистің әлеуметтік инновациялық орталықтардың бастамасы болғаны қуантады. Осындай орталықтардың біріншіден болғаны шүкір. Енді осын дамытып, енді жақында ғана мәжіліс кәсіби квалификациялар туралы заң қабылдаған болатын. Сонда мысалы үшін тек қана университеттің дипломы емес, осындай сертификаттау. Яғни сен қосымша тағы осындай білімдерді орталықтарда оқысаң, саған көбірек мүмкіндік ашатын осындай орталықтар болашақта университет бітіріп келген психологтарды үйретсе. Кеңес әлеуметтік бейімдеу және еңбекті оңалту орталығы 30 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келеді. Қазір мұнда ерекше қажеттіліктері бар 300-ден астам бала ем қабылдайды. Мекеме басшысы ауруды асқындырып алмай, арнайы мамандарға ерте жүгіну маңызды деген пікірде. Центральная нервная система, она очень пластична. Дерт неғұрлым ерте анықталса, оны соғұрлым ерте емдеу қажет. Балалардың жүйке жүйесі өте сезімтал болады. 3 жасқа дейін олардың ағзасы да емге бейімделгіш келеді. Ал ұзақ қаралмай жүре берсе, оны қалыпқа келтіру де қиынға соқпақ. Сол себепті дәл осындай жоба еліміз бойынша біздің орталықта алғаш рет ашылып отыр.